Ондық бөлшекті натурал санға көбейту. Бүгін біз натурал санды ондық бөлшекке бағандап көбейтуді үйренетін боламыз. Алдымен мынадай мысалды қарастырып көрейік. 4/23 көбейтілген 5. Яғни ондық бөлшек натурал сан. Екеуін бір-біріне баған түрінде көбейтуді қарастырамыз. Ол үшін үтірге қарамаймыз, ешқандай да мән бермей көбейте береміз. Баған түрінде 4/23 көбейту 5 деп. Yani köbütü amalı bastavuşta kalay ötülgen bolsa tura solay ötemiz. Ötürge eşkanday da mən bermeyimiz. Arğaray 5 tüşke köbütsek 15, 5 tüs 1 oyda. 5 tekke köbütsek 10, oydağmen 11. 1 tüsüp tağda 1 oyda. 5 tü 4 ke köbütemiz 20 oydağmen 21. Endi biz mına narsege mən beremiz. Yağni köbütkişlerden, yağni ötürü barında, bizde ötürden keyin neşe san turmında? 2 san tursa, значит çıkan natijede de tura solay 2 san turu kerek. Sonduktan ötürümüz bizden 15'nin altına kelip tüsedi. Sonda cevap 21 bütün 100'den 15 şıgadı eken. Al endi osını biz özümüzden burınğı bölgek türünde köbeytu arqılı tekserip körek. Ol üşin biz 4/23 degende aralas sanğa aynaldırayık. 4/23 köbeytilgen 5. Yani bu jerde biz ilk yönde jay bölşekke aynaldıramız. Ол үшін араластанды бұрыс бөлшекке айналдыру керек. 100'ден 423 шығады. Көбейтілген 5'нің астына 1-ді жазамыз. Енді осылардың барлығын көбейтеміз. Сонда бізде, яғни 100'ді 1-ге көбейтсек, ол 100 болып қала береді. 423-ті 5-ге көбейтеміз. Сонда бізде 2115 шығады екен. 2115. Бұл бұрыс бөлшек, біз бұны аралас сан түрінде жазатын болсақ, 2115-нің ішінде 100 бізде 21 рет бар, сондықтан бүтін бөлігіне 21 бүтін 100'ден 15 дейміз. Енді ары қарай, мына аралас санымыз бен мынау ондық бөлшегімізді қарайтын болсақ, екеуі бір-біріне тең. Яғни дұрыс деген сөз 21 бүтін 100'ден 15 деп былай жазып қоюымызға болады. Яғни біз бұл жерде ондық бөлшектерді көбейткен кезде баған түрінде де көбейте беруімізге болады, және бөлшек түрінде де көбейте беруімізге болады. Кімге қандай тәсіл ыңғайлы, сол тәсілді пайдалануына болады. Көп жағдайда негізі бөлшек түрінде көбейткен кішкене жеңілдеу болады. Келесі мысал 8/19 көбейту 7. Бұл мысалды біз тек баған түрінде ғана көбейтеміз. Ары қарай өздерің бөлшек түрінде көбейтіп тексеріп көрулеріңе болады. Ешқандай өтірге мән бермей жаздық. Соңынан бастап көбейтеміз. 7'ге 9, 63, 3 түсіп 6 сойдан. 7'ге 8, 56. 56'ға 6, 62 болады екен. Енді бізде міне көріп тұрғанымыздай өтірден кейін бір ғана сан тұр көбейткіштердің бірінде. Шыққан нәтижеде де бізде бір ғана сан тұру керек. Сондықтан бізде 62 бүтін 10'нан 3 деген жауап шығады екен. Тағы бір мысал қарастырамыз. 1 бүтін 1000'нан 723 көбейту 2. Ештеңеге, яғни өтірге мән бермей жаза береміз. 2, 3, 6, 4, 14. Бір ойда. Так. 2 ойдағымен 3. Енді өтірден кемізде 1, 2, 3 сан тұр көбейткіштердің бірінде. Шыққан нәтижеде де 1, 2, 3 сан тұру керек. Яғни өтірді мұнда қоямыз. Сонда жауап 3 бүтін 1000'нан 446 шығады екен. Яғни біз ондық бөлшектерді баған түрінде және бөлшек түрінде көбейтуді үйрендік.